Еліміздің мақтанышы Димаш Құдайберген ұлттық арнаның жаңа жылдық арнайы бағдарламасына да қатысады. Екі апта бұрын мерекелік кештің түсірілімі Бурабайда өтті. Себебі ол кезде Астанада қар жоқ болатын. Шығармашылық топ Көкшетауға түс көзінде жетіп, техника, камераларды орын-орындарына қойып, реттестіргенше кеш деп атқан, ал далада аяз күшейе түсті. Соған қарамастан Димаш еш шағымсыз, ешқандай мінез көрсетпей, бірнеше сағатқа созылған бейне түсірілімге бастан аяқ түсіп шықты. Бұған қоса қосымша сұхбаты бар, жұмыс таңғы сағат 6-ға дейін созылған. Тіпті келесі күні әннің өңдеуіне де өзі барып қатысыпты. Ертесіне Мәскеуде өтетін концертке өнер көрсету үшін ұшып кетті. Бұл Димаштың дара талантынан бөлек, оның еңбекқор және жауапкершілігінің жоғары екенін көрсетеді. I feel it trying to my heart in the storm.